Баршаңызға ассалаумағалейкум, алтындарым, қалдарыңыз қалай? Бүгін менің каналымда өте дәмді, тез дайын болатын, оңай ғана құрамынан жасалынатын жұмсақ пирогтың рецептімен бөлісейін деп отырмын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Бізге жұмыртқа, ванильный сахар, разрыхитель, айран, ұн және де қант қажет болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Біздің қазақтар ғана 40 градус ыстықта осында пирогпен шай ішіп отыратын, терлеп, тепшіліп, онсыз болмайды, басымыз ауырады. Осылай 3 жұмыртқамызға қантымызды салып, жақсылап тұрып араластырып аламыз. Бізде қант толықтай еруі қажет. Ұнымызды міндетті түрде електен өткізіп аламыз. Айранымызды пирогты жасамастан бұрын холодильниктен 1,5 сағат бұрын шығарып қойыңыздар. Яғни үй бөлмесінде тұруы қажет. Сонда біздің пирогымыз өте әдемі болып көтеріліп піседі. Осылай қантын ерігенше араластырамыз. Қажетті құрамын описанияға жазып қоямын, достар. Сол жерден қарап, міндетті түрде жасап көріңіздер. Ендігі кезекте айранымызды құямыз. Менде 3,2% айран. Кез келген домашний айран болса да бола береді. Тағы да араластырып аламыз. Енді ұнымыз електен өтті ғой. Оның үстіне разрыхителімізді, ванильный сахарымызды салып, тағы да қасықтың көмегімен араластырып аламыз. Енді осы ұнымызды 3-4-ке бөліп, аз-аздан сала отырып араластыратын боламыз. Достар, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып қойыңыздар. Видеоларым ұнаса, жақындарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Мінекей, бізде осындай өте әдемі, осындай қоюлау тесто дайын болады. Дәл осы сәттен бастап духовкаларыңызды қыздырып қойыңыздар. 180 градуста 35-40 минутта пісіп шығады. Формамызға құйып пісіріп алатын боламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер, достар. Өте дәмді болып шығады, жұмсақ. Көріп тұрғандарыңыздай әп-әдемі болып көтеріліп піседі. Ортасы да піседі. Қорықпай жасап көріңіздер, аз болсын.